Короче, қазір ахундар келеді, соның реакциясын көреміз. Андай Америкадағындай қуанады, Америкадағындай. Дұрыстап, дұрыстап қуаншы, андай, андай. Секіріп қуаншы, секіріп, андай кинодағындай. 50 000 рекорд қой енді. Ой, Дилек, сен не бересің? Қаншама еңбек, қаншама тер. Кейде аспан, кейде жер, кейде айға, кейде жұлдыз. Дарайда. Қарындасым, не істеп жүрсің А я паркте? Мен саған взрослая, а я сама знаю. Ты знаешь, потому Ей, что... тоқташы, мен саған айтып жатырмын. Қазақша айтшы, қазақша. Аға, Түсінемін ғой, иә. мен Қарындас. өстім, мен өзім білем, Иә. кальянды шегемін. Күні бойы қыздармен қыдырамын. Менің жігітім болады енді. Болды, мен ақымақ емеспін, сен де қызың бар, сен түсіну керексің. Мен өзім білем, мен өстім. Мүмкін, сен де дұрыс шығар, қарындасым, иә. Мен сені қадағалап жүрмін ғой, уайымдаймын енді, білесің ғой, аға ретінде. Жаным әшейін, ренжіме енді. Енді абайлап жүр барынша, иә, хорошо? Өстім дейсің ба? А, кальян шегесің ғой, иә? Маған кальян көрсетіңдер. Қайраты бар жанаған. Құрметті достар, мен кезінде бірінші арнадан, мен ғана емес, сіздер де андай российский сериалдарды көретін шығарсыздар, там қазақша аудармасымен. Сол кезде мен сол сериалдардың кейбір жерлеріне күлетін тұғым. Мысалға, Біреу есікті қағып тұрған сияқты. Вася, есікті аш. Ой, привет, Екатерина. Сәлем, Екатерина. Как Үй делишки, іші қалай? как Мал, дела? бала, Как жан барлығы проживаете? аман ба? Ой, Степа, это ты? Степа, бұл Иди сюда, сен бе? присаживайся. Кел, наннан ауыз ти. Не, не, Екатерина. Жоқ, жоқ, я Екатерина, тороплюсь. мен Мне надо асығыспын, идти. кетуім керек. Ты чё, Степа? А, ол не Давай. дегенің, Степа? Присаживайся. Кел. Не Асыққан торопись. шайтанның ісі деген бар. Екатерина, спасибо, скоро увидимся. Құдай қаласа, келемін. Білмеймін, сіздерге қайдам, осындай жерлеріне күлетін тұғым. Құдай қаласа, наннан ауыз ти, еңбектің жемісі тәтті дейтін қазақша балама аудармаларды қосып. Сосын бізде баяғыда «Еріншектер елі» деген бар тұғын. Спортукус, Стефани деген бір дерзкий қыз бар ғой ішінде, парик. Дерзкий сол қыздар. Айтып беремін. Сол туралы. Иә, енді «Еріншектер елі» туралы айтайық, көбісі біледі екен. Мен кезінде бірыңғай сағат таңғы 9-да тұрып, сол сериалды, балаларға арналған, көретін тұғым үзбей. Сол «Еріншектер елі» деген ауылдың төбесінде Спортукус деген бір кісі тұрады. Өзі спортсмен, сұмдық спортсмен енді. Ол Спортукус ұйқыдан тұрған кезде оңайлықпен тұрмайды ғой, сальтомен тұрады ғой ұйқыдан ше. Еще оның банан жегенін көрсең, бананды қолына ұстайды да, оны оңайлықпен жемейді. Төбеге лақтырады бірінші ол. Төбеге лақтырады, ол банан әзір түспейді төбеден. Банан түсемін дегенше сальто істейді, отжиманиесін жасайды, шпагатқа отырады да, бір екі акробатика жасайды, содан кейін барып банан қолына түседі. Просто жей салсаң болмай ма дейтін тұғым Спортусқа ше. Еще сол жақта Стефани деген бір қыз бар тұғын. Жаман симпатия болатын тұғын соған. Розовый шашты, өзі спортсменка. Андай сальто істегенін күтетін тұғым. Не, соған ренжіп отырсың мен да? Иә да. Барса енді сол Стефанияға кетші. Мультфильм ғой şimdi. Қойшы сонда да. Сен де Спортукус айтасың ғой. Мен өскенде Спортукус боламын. В общем, Ахмедиярға пранк жасаймыз. Как дела, Людмила? У меня отличный, ты такой клубника, может, сегодня увидимся? Болды ғой, жди меня. Ассалям, Людмила. Привет. О, Людмила, твои руки как бархатный крем. Знаешь почему? Потому что мен сені сүйемін. Из-за тебя я изменил стиль. Оцени носки, оцени туфли. Ой, где ты такой милый. Я милый? Я в детстве дофига милый был. Мила, кстати, я тебе купил подарок. Қолтыққа шашатын, шаршасаң, шаршаған басатын. Ты такой веселый. Е, үнемі күліп жүреді, жыныма тисең, ұрып жіберемін. Медет, мне все понравилось. Вот. Я этот, домой хочу. Может, меня отвезешь домой? Мас, таксиге ақшаң жоқ па, не? Ты что себе позволяешь? Отвези меня домой, дурак. Е, Людмила, қойшы, ойнап жатсың. Сенің өсекті перетін досың. Екеуміз ақ қалдық қой, екеумізден жақсы адам жоқ қой, бәрін өсектейді да отырып алып. Ойлашы, ана жерде мен тұрмын ғой, менің үстімнен аттап, жалақтап өліп бара жатыр ғой, мен тұр екен деп тұрған жоқ ол ше. Макстың алам деп жүрген қызы бар ғой. Аха. Андай екен ғой. Қандай ол? Андай бір көзі ауырады дейді да. Айтсам, өсек болып кетейін деп тұр ғой ше, былай әңгіме қылып айтып бере берейін да сендерге ше. Айжан, енді көтіңді қысып отырмайсың ба, үйіңде барма дедік қой вечерге. Осы былтыр ғой ше, күздің кезінде ма, күз, как раз после обеда 4-терде ма, оянамын ғой ұйқымнан. Не айтып отырсың? Жездесі екеуі есікті ашып болса, құшақтасып тұрған ғой, ойлашы. Кім ол? Жаңа кеше кино көрдік қой турецкий ше. Әй, қой деп жатыр ғой ана жерде ше, әке шешесі тұр, айтты. Жап жас бала әжесінің жағынан бір-ақ ұрады ғой ше. Өлі, ананы көріп жағамды ұстаймын ғой, как раз джинсовканы киіп шыққан ғой. Айжан деген ше, аузымен құлады ғой сол кезде. Комплимент, иә? Жігіттер, жанып тұрған үміттер. Тут все изменит один день. Thank you, bro. Thank you, brother. Thank you. Бро, мен ағылшынша сөйлей алмаймын, қазақша айта берейін, құтты болсын. Родной, thank you, брат, thank you. Салом, братан, салом. Все, брат. Пусть, бро, пусть. Қанша алдың енді? Родной, 350 мыңға алғансың ғой, прикинь. Үстіне 100 мың қоссаң, машина алатын ғой, тупой. Дерзкий Десе, ма? Былай дейші. Е, қойшы, родной, үйдегілер сөйлейді просто, анау мынау деп ше, қойшы сондайың, родной. Айдай алмайсың да еще оны сен. Че там, настроение жоқ қой? Анау да бәлеш мафия тауып, көтіне тағып қойған, айтамын да ше. Дүние алма кезі құрады ма ше, бір күн мен де аламын ғой, сол кезі көремін ше. А, машина аламын ғой сразу мен ше. Вечер жасаймыз, родной ше. Аха. Балдар 400 теңгеден, қыздар 200 теңгеден жинаймыз. Үйрен, нағып қыздар 200 теңгеден? Е, дұрыс қой, олар біз сияқты темір өткізіп, мыс өткізіп ақша таба алмайды ғой, короче. Бақылау жұмысын жаз дейді ғой, боп деп тақырыбын жазып, сыртына ат жөнін жазып өткізіп жіберген соң, тоғыз ж деп. Папа мас қой, папа, сабаққа ақша берсең, 200 теңге береді, жынды болып қаласың, не аларыңды білмей ше. 170 теңгесін қайтадан үйге алып келгенсің ғой. Е, екінші сабақтан кейін ғой, үлкен қоңырауда ғой, ішің пысып кетті, отырып отырып үйге қайтып кеткенсің. Ғабит деген класстасым бар, короче ше, талыру деген ойнап келеді, мойнына қысып тұрып талып қаласың, короче. Бірінші сабақтан кейін бәріміз талып қалғанбыз ғой, короче. Апай, не болып жатыр, не болып жатыр дейді, апай да талдырып тастаған ғой. Ровныйға кіремін да, 9 балл жинап шыққансың ғой. Мына түріңмен бармай ақ қой. Мамам 96 беттік дәптер әкеліп береді ғой, ойлашы. Бес сабаққа да соны арнап қойғансың ғой. Екі бет ауыстырсаң қазақ тілі, екі бет ауыстырсаң орыс тілі, екі бет ауыстырсаң. Baby, why do I